Ұлтаралық татулық ел келешегінің кепілі. Осы мақсатта ауыл аймақтарда да ауқымды шаруалар атқарылуда. Жетісай ауданының адам әлеуетті дамыту бөліміне қарасты нөмірі 22-ші Қожахмет Ясауи атындағы жалпы орта мектебінде жиын болып өтті. Жаңа ауыл ауылдық округінің жаңа ауыл елді мекенінде орналасқан аталмыш білім ұясында қазақ, өзбек және тәжік ұлтының балалары білім алады. Ешкімнің де ұлтына, тіліне қарап бөліп жармай, бауырына басқан тәуелсіз Қазақстан құтмекен мемлекетіміздің халықаралық беделінің артуы, экономикалық әлеуметтік дамуымыздағы барша жетістіктеріміз халқымыздың мызғымас достығының жемісі. Сондықтан елдегі бірлікті сақтау, дамыту, өскелең ұрпақтың арасында достық қарым-қатынасты нығайту өте маңызды. Кездесу барысында оқушылармен сұхбаттастық, оқушылар қылмысқа бармау, мәдениеттікке, спорт саласына бет бұратындығын айтты. Бұл кездесу жалпы барлық мектептерде қамтылады. Онымен қоса жоғары және арнаулы оқу орындарында өткізілетін болады. Шара барысында аға буын өкілдері тарапынан түрлі ұлттар мен ұлыстардың өкілдері тату тәтті тұратын ауданның өткені мен бүгіні ертеңі жайында сөз қозғалды. Күн санап әлемдік аренада өзіндік орнын айқындай түскен мемлекетіміздің дамуында өскелең ұрпақтың салауатты, иманды болуының маңыздылығы айтылды. Сонымен қатар құзырлы орган қызметкерлері тарапынан кәмелетке толмағандар тарапынан және оларға қатысты жасалатын қылмыс пен құқық бұзушылықтардың алдын алу, түнгі уақыттарда ата-анасыз үй жайынан тыс жерлерде болмауына тыйым салу жайында түсіндірме жұмыстары жүргізіліп, бала тәрбиесіне немқұрайлы қарайтын ата-аналар анықталған жағдайда заң аясында тиісті шаралар жасалатындығы ескертілді. Әрбір оқушылардың тәрбие сағаттарында осы бір біріне деген қарым қатынас туралы, бір бірімен тату тәтті туралы, бір бірімен сабырлық туралы насихат әңгімелер жүргізіліп тұрады жоспарға сәйкес. Осындай жұмыстар атқарып жатырмыз. Әр ұлттың өз тілінде еш кедергісіз білім алып, тарихын танып білуіне кеңінен жағдайлар жасалған. Соның нәтижесінде болар елімізде саяси тұрақтылық пен ынтымақтастық қамалып берік қаланған. Ұйымдастырушылардың айтуынша, мұндай кездесу жиындары алдағы уақытта барлық мектептерде, жоғарғы және арнаулы орта оқу орындарында өтетін болады. Жетісай ауданынан Кенжехан Дүйсенбі, Нұржан Сейдәзім, Қуаныш Әуелбеков, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.